Криплый дейді. Нормально. Ішінде дейді. Айгера дей бер. Лежу дейді. Где Айтана? Жоқ, ештеңе сағынған жоқпын. Че, ты как там? Кстати, таныстырдың ба? 1 число знакомства деп едің ғой. Қалай таныстырдың? Че нового? Қалайсыз? Рахмет, жақсы. Өзіңіз қалайсыз? Когда в Атуне? Я в Алмате. Айтана, я тут дейді. Привет. Мен Алматыдамын. Қалай таныстырдың ата-анаңмен? Жақсы болды ма? Бәрі ойындағыдай? Ораза қабыл болсын. Аумин. Бәріңізге бірге болсын. Ой, молодец. Привет, нормально, ты как? Господи. Не говори, ұмытыңыздар. Я жақсы болып танысқа бері дейді. Че теперь, когда? Нормально. Ой, мен Султанамен өмір шатастырып жатыр. Жігітімді қосшы дейді. Ой, жігітім деген ол инстаграмда отырмайтын адам ғой. Ой, имя здесь. Вы что, знакомы, да? Не говорите, бас бос емес. Сен бір нәрсе сұрасам болады ма дейді. Я сұраңыз Айгера дейді. Жігіті блогер, я. Жігітім вообще блогер емес. Камера көрсе қаша. Инстаграм жоқ па? Ойбай, бар ғой, оның подписчигі көп. Тұрмысқа шыққым келеді ма дейді. Бұйырса тұрмысқа шығайын деп жаттырмын, Алла қаласа. Мен сенің подписчигіңмін дейді. Сәлем. Солай. Кімге? Мы с Жасиком знакомы, ты что? Қай жылғысымен? 96 жылғымын. Сторизны салсаңшы, не хочу даже, по идее, в будущем, думаю, салмай қоям деп. Өстеді, тілдеді, и притом мен жігітіме. Это Жасик, да. Тойыңа шақырасың ба, мені дейді ма? Ты замуж хоть когда, дейді. Не скажу, секрет пока что. Бұйырса. Айта, как дела, дейді. Сәлем, жаным, деген қалай кет. Ой, сол. Только его силуэт. Айтана, только его силуэт либо love story, да? Жүгіріп атқанын түсірем ғой. Күйеуің қай жылғы дейді. Жігітің қай жылғы? Жігітім, ладно, ну айта берейін, ол 94-ші жылғы. Спасибо, ты как? Аружан да үйленіп кетті ғой. Да, көрдім. Беші қыздарда бар менде тойдың группасында. Классно. Мен тамада болайын дейді. Мына жақта уже бешілерді тамадан той болсақ болады екен. Көз тиеді деп қорқасыз ба? Жоқ, қорықпаймын, по идее. Ну, не знаю. Или посмотрим, смотря на его поведение. Өтініш не түсінбедім.
маған тұрмысқа шығасың ба дейді. Менің жігітім бар. Құдалық жасасам маған айт, музыкант болып беремін дейді. Үйленіп жатыр ғой, қайдағы? Вы где дейді. Я ничего дома. Айгера, ау, тука болады тамадада, естідім. Классно. Жазда ұзатыласыз ба? Я бұйырса еді. И где? Он дома, наверное, либо ифтар. До этого достармен отырған. Өте сұлусыз. Рахмет. Вы беременны, наверное? Нет, конечно. И что? Сколько вы знакомы? Мы вообще мало знакомы. Ну, общие 2 месяца только. Они даже не представляют, какая им... Не говори, вообще супер. Сен шығыстансың ба? Жоқ, мен оңтүстіктен. Ну, точнее, Алматы облысынан. Давно шығып кеттім. Сәлем. Не говорите, когда как Алия жазған сайын деп отырамын. Сәлем, Есталды Кургана дейді. Сәлем. Қалайсың? Рахмет, жақсы өздеріңіз қалайсыздар? Поздравляю тебя, когда свадьба. Бұйырса, иншаллах, скоро. Қай жылғысыз? Мен 96 жылғы. Вы берем еще замуж, не вышли еще. Султана, жаным сол. Қазақша сөйлесе, мен қазақша сөйлеп жатырмын ғой. Султана. Ұрсып тастаған ба? Тұрмысқа шықтың ба? Жоқ, еще скоро. Бұйырса. Домбыра жақсы тартасыз. Жақсы тартқанмын когда-то, а сейчас просто уже ойнамай ұмытып қалдым. Так красиво, Айтана. Спасибо большое. Диана, мой мен Султан. Айтана. Привет, привет. Той Алматыда болады ма? Я той Алматыда бұйырса, не в обиду, но я так конечно сырға салды ма уже? Ресницы қиын ба дейді. Ресницы жоқ, негізі. Если желаниеңіз болса, любой затқа ондай қиындық тудырмайды. Тез үйреніп аласыз. Егер де сіздің главное желаниеңіз болса, ничего страшного, потому что бәрі істеп жатыр ғой, сіз істей алмайсыз. Оразадан соң бола ма тойлар? Сеть кішкене зависает. А можно имя сказать вашего человека? Ты уже меня свалила, Жанна. Нельзя. А то все будут на него подпишутся и потом все узнают. Слайх шынайма, білмеймін, бар көріңіз, білесіз. Вот так.